Мәдениет майданындағы сүбелі ісіміздің бірі театр. Ол көрінгеннің ермек емес, еңбек. Еңбектің көркемі. Театр көңіл көтерудің ғана орны емес, мәдени ошақ. Өнер орны. Еңбекшілер үстемдігінің мәдениет майданындағы қармаулы орнының бірі. Бүгінгі ел шаруасының қоғам құрылысын социалдық негізде қайта жасауға қол қойған үстіміздегі дәуірде өнердің, өнер ішінде әдебиеттің, театрдың орны өзгеше. Бұл сөздер Ілияс Жансүгіровтің 1929 жылы жазған жазбасынан алынды. Қазақ халқы үшін киелі сахнаның оты ыстық. Бүгінде өзін осы салаға арнап, қазақ театрының беделін арттырамын деген жалынды жастар жетерлік. Солардың бірі Олжас Комис. Ол Ақан Сері атындағы Жоғары мәдениет колледжінің 4-ші курс студенті. Талант оқуға түскеннен бастап сахнаға шығып, өзін әртіс ретінде сынаған. Содан кейін режиссура жағына бет бұрыпты. Бүгінде ол колледж жанынан құрылған ел жастары театрының жас режиссері. Қалашағын аспан мұна дүниеден, олашағын емес бі де зор қазақ. Оян қазақ, ойлан қазақ, бол қазақ. Сілкінші, сілкінші, бір қанатыңды қонда ба. Олжас Комис 2004 жылы солтүстік Қазақстан облысы Тайынша ауданында дүниеге келген. Ол бала кезінен өнерге, театрға құмар. Кішкентай сахнада адам өміріндегі ізгілік пен махаббат, зұлымдық пен қиянат сияқты қасиеттердің айырмашылығы мен ара қашықтығы көрсетіледі. Іштегі ой мен сезімді көпшілікке театр арқылы жеткізудің өзі ерекше, дейді ол. 9 сыныптан кейін Ақмола облысы Көкшетау қаласы Ақан Сері атындағы Жоғары мәдениет колледжіне оқуға түстім. Мамандығым қазір театр ұжымының жетекшісі, 4-ші курс білім алушысымын. Колледжімізде ел жастары эксперименталды лабораторлық театры бар. Сол жерде жұмыс атқарамыз. Труппа меңгерушісімін, режиссермін жас. Қазір уақытта міне балалармен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Жаңа қойылымдар дайындаймыз. Түрлі аудандарда мәдени мекемелерде ұсынамыз. Республикалық халықаралық фестивальдердің жүлдегеріміз. Балауса жас арт деген фестивальда биыл үздік режиссура номинациясын иеленген болғанбыз. Және 2022 жылы дәстүр халық игілік атты Көкшетау мәдениет сарайында фестиваль өтті. Сол жерде шабыт номинациясын иелендік. Қазіргі таңда репертуарымызда 6 спектакліміз бар. Осы жылы Алла жазса тағы да 2 репертуар қосамыз деген мақсатымыз бар, ойымыз бар. Қазіргі таңда тек сонымен жұмыс жасаймыз. Олжас оқуда да өнерде де үздік. Бүгінде ол Ақан Сері атындағы Жоғары мәдениет колледжінің президенті. Оқу орнында өтетін әрбір шығармашылық іс-шарада Олжасты кезіктіресін. Ол барлығына қалай үлгеретінін білмейміз, дейді оның достары. Олжас біздің группаның, топтың ең белсенді мүшесінің бірі. Ел жастар эксперименталды лабораториялық театрының жас режиссері болып табылады. Өте талантты да дарынды бала, ойлау қабілеті. Ойлау өте өзгеше. Одан алда көптеген жұмыстар жасауға болады. Жалпы келген кезінде өзін актер ретінде көрсеткен болатын, қазіргі кезде өзін режиссер ретінде көптеген жұмыстарын көрсетіп жатыр. Онымен жұмыс істеу өте керемет, өте ізденімпаз балалардың бірі. Мінезіне келетін болсам, ол өте тұйық, өз әлемінде жүреді, бірақ өте сыпайы. Білімді, ізденімпаз, тағы да айтып кететін болсам. Әр уақытта өз-өзің іздеп жүреді, басқа әлемде жүргендей болады. Өте жақсы бала. Жалпы Олжас туралы не айта аламын? Олжас жігітке сегіз қырлы бір сырлы дейді, нағыз қазақ жігітінің мықты жігіттерінің бірі. Олжас менің әріптесім, досым, группада бірге оқитын досым, былай айтқан кезде бірінші курстан бірге өсіп, бірге дамып келе жатырмыз. Олжас біздің колледждің президенті, көптеген жетістіктерге жеткен, көптеген шығармашылық іс-шараларға қатысады, колледж президенті атанды, жастар қанаты, жастар рухының, так скажем, экс-президенті. Сол жақта өзінің міндеттерін толыққанды атқарады, студенттерге көмектеседі. Біздің топ ішінде де біраз жетістіктерге жеткен, ел жастар лабораториялық эксперименталды лабораториялық театрдың қазіргі таңда режиссері болып саналады. Жақында премьерасы болады. Келіңіздер, тамашалаңыздар, спектакльдер қояды, көптеген өзің біліп атқан оқу сауаттылықтарымен бізбен бөліседі, бізге өзінің кеңестерін айтады. Сондай бір мықты жігіттердің бірі. Олжастың болашағы жарқын. Олжас саған тек қана сәттілік тілеймін болашақ өмірде. Мықты қазақтың, Қазақстанның театрын биік дәрежеге көтеретін режиссерлардың бірі болсын деп тілектеймін.
Олжастың бұл саланы таңдауында да біраз сыр бар. Атанасы өнер адамдары емес. Дегенмен мені бала кезінен бастап келі сахнаның құдіреті тартты, дейді ол. Жасталан бүгінде біраз жетістіктерге жеткен. Алайда ол мұнымен тоқтап қалмайтынын айтады. Басты мақсат қазақ театрын әлемге паш ету. Өнердің өрге домалауына үлес қосу. Олжас бұл жолда талмай еңбек етуге дайын. Театрымыз жетекші мамандығының студенттері түрлі курстан бар, екінші курс, үшінші, төртінші курс. Жалпы 15-ке жуық баламыз. Ел жастар театр негізі жастар жыл 2019 жылы құралған. Өзіміз міне биыл ғана қосылдық сол труппаға 2022 жылы. Қазіргі таңда жаңа ұжыммен жұмыс жасап, жүргізіп жатырмыз. Жоқ, атанам өнер адам емес. Негізі өнер деген әрдайым қызық қой. Театр тәрбие құралы. Неге мен режиссураны таңдадым? Себебі менің ойымда не жатыр, ішкі жан дүниемде не жатыр, мен соны актерлардың көмегімен, сахнаның көмегімен көрермендерге көрсете аламын. Және оларға бір ой қалдыра аламын. Қоғамға бір әсерімді тигізгім келеді. Алға қойған мақсат көп. Олжас колледжді аяқтағаннан кейін жоғары оқу орнына түсіп, Қазақстандағы режиссура саласында біраз еңбек етсем дейді. Оған ұстаздары да сенім артып отыр. Бізде енді көрміз Олжас бауырымыз, шәкіртіміз. Осы театр ұжымының жетекші мамандығында оқиды. Бұл жаңағы сабақтан тыс колледждің қоғамдық жұмыстарына, басқа да жұмыстарға өте белсенді араласады. Жаңағы сабақ үлгерімімен қосымша біздің Ақын Сираттағы жоғары мәдениет колледжде ел жастар театры бар. Бүкіл Көкшетау қаламыз біледі. Қазіргі таңда сол театрдың жетекшісі болып қойылымдар қойып өзі сабақтан тыс ізденіп жүрген азамат. Біз енді ұстаздың әрбір мақтанышы ол шәкіртінің биікке шыққандығы, шәкіртінің биікті бағындырғаны, әрбір ұлағатты ұстаздың арманы деп ойлаймын. Біз енді ұлағатты ұстаз болмасақ та сол шәкірттеріміз үшін тақым қысамыз, үміт артамыз. Бұйыртса күндердің күні қазақ өнерінің тасы, қазақ мәдениетінің тасының өрге домалауына үлкен бір үлес қосатын ардалы азамат болатынына, театрдың тарланы болатынына, сахнаның саңлағы болатынына біз бек сенеміз, сенімдіміз де. Сол жолда осы Олжас бауырымызбен жұмыс істеп жатырмыз. Енді бұйыртса алдағы уақыттарда оның қойған қойылымдарын үлкен-үлкен қазақ театр сахналарынан, тіпті әлемдік театр сахналарынан көріп қалуларыңыз мүмкін.